Қоғамда орын алып отырған сыбайлас жемқорлық әрекеттері және оған тосқауыл қою шаралары. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Жамбыл облысы бойынша департамент аталған мәселелер бойынша Меркі және Тұрар Рысқұлов аудандарында жиын өткізді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Аудан әкімдігінің бөлім басшылары, ауыл әкімдері, өзге де мемлекеттік қызметшілердің қатысуымен өткен жиында Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Жамбыл облысы бойынша департаменті басшысының бірінші орынбасары Ғалым Тұрсынбаев аталмыш агенттік қызметінің басты бағыттары жайында баяндады. Елбасы жарлығымен өткен жылдың аяғында құрылған агенттік 6 бағыт бойынша жұмыс атқарады. Ғалым Тұрсынбаев әрбір бағытқа жеке-жеке тоқталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруда өскелең ұрпақпен жұмыс қағидаты маңызды рөл атқарады. Тек жас кезінен мінез-құлықтың сыбайлас жемқорлыққа қарсы стандарттарын енгізу бұл әлеуметтік зұлымдықты жоюға мүмкіндік береді. Осыған орай қазіргі таңда біздің департамент тарапынан көптеген жұмыстар жасалынып жатыр. Мынау жоғары оқу орындарында, орта арнаулы оқу орындарында біз барлық студенттермен, барлық студенттік топтармен кездесулер жүргізіп, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдардың бірі қоғамдық бақылау институттарын енгізу. Жиында жергілікті атқарушы биліктің халық алдындағы есептері, мемлекеттік қызметке орналастыру кезіндегі конкурстық іріктеуде қоғамдық бақылаушылар институтын енгізу мәселесі сөз болды. Ауданда сыбайлас жемқорлықпен заң бұзушылық жасағандармен күрес жүргізілуде. Анықталғандары жауапкершілікке тартылуда. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыстар кеңінен және қарқынды жүргізіліп жатқанына қарамастан әрине заң бұзушылықтар әлі де болуда. Дәл осындай жиын Тұрар Рысқұлов ауданында да өтті. Жиында Жамбыл облыстық тәртіптік кеңестің төрағасы Ғалым Тұрсынбаев баяндама жасап, сыбайлас жемқорлық мемлекеттің бәсекеге қабілеттілігін едәуір төмендететіні, қоғамда демократиялық қайта құрылуларды жүзеге асыруды тежейтіні, ең бастысы адамдардың қоғамдық демократиялық негізіне деген сеніміне, заң мен әділдікке, түптеп келгенде билікке деген сеніміне сызат түсіретіні даусыз деп атап өтті. Жиын соңында тәртіптік кеңес төрағасы аудандық Нұр Отан партиясы жанындағы қоғамдық кеңесте 6 адамды қабылдап, оларға тиісті жауаптар айтылды. Лаура Рысбек, Нұрбану Камал, Еркін Жасыбаев, жаңалықтар қызметі.